Осы ең бірінші қателік денсаулық сақтау жүйесінің жемқорлық пен дұрыс емес управлениесі. Осы екеуін алып тастасақ, біздің денсаулық сақтау жүйесі әлемдік денсаулық сақтау жүйесіне 3-4 жылдың ішінде жететініне оған мен сенімдімін. Қайырғали Көнеев, медицина ғылымдарының кандидаты, балалар невропатологы. Адамзат қателігі. Адамзат қателігі ең бірінші маңызды ол біздің денсаулық сақтау жүйесінен мүлдем сенімнен қашқаны, сенбейді мүлдем. Ол бірақ ол адамзат қателіктен де емес, ол денсаулық сақтау жүйесінде қателігі деп санаймын. Себебі осы жылдары 3-5 жылдың ішінде денсаулық сақтау жүйесі көп нәтиже жасады, адамды өзіне қашыратындай. Сол үшін қазір адам деген денсаулық сақтау жүйесіне сенімі жоқ. Сол сенім жоғалтқан, сол үлкен қателік деп ойлаймын. Кеңес заманда ең бірінші направление ол профилактика болған. Да, то есть бүкіл ауруларын профилактикасына үлкен мән берді. Ол қаншама ақшасына қарамай үлкен мән берді оған. Егер де есіңізде болса, таңертең жаттығу гимнастикасының музыкасы ойнап тұратын еді, да, таңертеңгі кезде. Түгіл, мен есімде, даже әкемізде таңертең тұра сала, там жаттығу гимнастика радиода ойнап тұрғасын жасап, дене жаттығу жасап, ары қарай жұмысқа кете беретін еді. Ондай бізде қазір оны жоғалттық, бүкіл дүние жүзі қазір здоровый образ жизни дейміз, ЗОЖ. Соған қайттан мән беріп келе жатыр, қайтадан. Себеп түсініп жатыр, егер де здоровый образ жизни болмаса, ол ертеңгі күні денсаулық сақтау жүйесіне үлкен нагрузка болатын түсініп жатыр. Әлемде ақырын ол жұмысы жүріп жатыр қазір, жас жүріп жатыр. Әлем бойынша мысалы даже вот корпоративное управление енді жазылады там, даже мысалы оларда частная компания болсын, темекі тартпайтын сотрудниктерге там 10-15% допустим береді ақшада, там үстінен қосып. И вот сол, оказывается, компаниялар өз сотрудниктерін, темекі тартпайтын сотрудниктерге осылай 10-15% көп беретін болса, оказывается, ол басқа жағынан налогтардан преференция алады екен ол. То есть он пропагандирует здоровый образ жизни. Вот. Сондай нелер өте көп, Германия болсын, басқа елдер болсын, ондай преференциялар көп. Бізде ондай жүргізіп жатқан жоқ ешқандай. Даже Россияда ГТО дейміз ғой, бұрын кеңес заманында болған ГТО. Оны қазір қайтадан іске келтіріп жатыр. Вот. Оларда ойы бар, ГТО тапсырған адам мүмкін там налог ретінде басқаша төлейме. Ну, пока это еще обсуждение болып жатыр, принятие жоқ. Но хотя олар айтып бастап жатыр ол туралы. Бізде даже айтып та жатқан жоқ ол туралы, да? Сол айтып та жатқан жоқ. Біздің Қазақстанда бұрын центр формирования здорового образа жизни болатын еді, әр региондарда. Бірақ ол не істеп, не болып жатқан бұрғыдай біледі оны, да? Сиватқан нәтижелері жоқ ешқандай. Пропаганда жасау керек ол, да, пропагандасы да жоқ. Неге мысалы халық вакцинаға қарсы? Бұны үкімет қарсы ба? Аха, мен сіз қарсы болған баланы бала бақшаға жібермеймін деп жатыр. Ол дұрыс емес ол. Неге ол баланың не қателігі бар? Балада жазығы жоқ қой одан, да? А ол мен сені жібермеймін дейді и пропаганда жүргізудің орнына осындай мәжбүршілік жасап жатыр. А егер де центр формирования здорового образа жизни, ЗОЖ дейміз ғой, центр ЗОЖ, ол дұрыс жұмыс істеген кезінде ондай проблемалар болмайтын еді, болмайтын еді. Әр 100 жыл сайын өзі вирус, мынандай үлкен пандемия алып келеді вирус. 20-30% халықты қырқып тастайтындай пандемия. Мысалы, осыдан 100 жыл бұрын испанка болды. Испанка болып кеткен соң
ғылымдар түсініп, а не болады, не болады деп, оны атипичный пневмония, вот осы пандемия алып келеді деп, там птичий грипп дейміз, вот осы пандемия алып келеді. Бірақ олар атипичный пневмония болсын, птичий грипп болсын, мынандай коронавирустай күші болған жоқ олатын, бүкіл дүниежүзін жаулап алатын. Испанкада болды. Испанканың күші, даже мына коронавирустың күшіне қарағанда, өте бигірек болды. Да, то есть, вот, содан қарамағанша, вот коронавирус көп тұрсы, да, бір почти вот онай деймісі, онай, нақ онай, бүкіл дүние жүзін жаулап алып, ұстап тұр әлі, жүрмей ұстап тұр. Жаулап алып. Мына коронавирусты де айтып жатыр, вот, мынау, лабораторияда шыққан вирус, лабораторияда шықпаған вирус деп, ол лабораторияда шыққан вирус болатын болса, ол 3-4 айдың ішінде жойылып кету керек еді. Потому что природа деген табиғатымыз. Искусственно, мысалы, нен агарот қараңыз, агаротқа қарамай қойсаң, сразу санектор басып кетеді. Санектор осы табиғатта өсіп жатқан нәрсе. Дұрыс па? Искусственно кірген нәрсе сразу жойылып кетеді, жоқ болып кетеді. Вот сол сияқты искусственно созданный вирус, егер оған постоянно подпитки бермей жатсаң, бермей жатсаң, ол бір-екі айдың ішінде жойылып кету керек еді. Бұл да денсаулық дүние жүзіне, может быть, бір ай, екі ай кіреді де, сол ары қарай кетіп қалатын еді. Мына осыншама уже 8-9 айдан асып кетті, даже вот ең бірінші декабрьде 2019-да байқады, оның алдында да ноябрьде де ең бірінші науқастар болды осы коронавирустық инфекциямен. Почти бір жылдығы жақындап қалды. Коронавирус болып жатқан. Әлі де ол актуальность бар коронавирусын. Сол үшін менің ойымша бұл табиғаттан келген вирус. Вот. Оны там лабораторияда жасалған не деген, мен онша сенікіремеймін. Германия, Израиль, оларға аса қатты тиген жоқ коронавирустық инфекция. Неге? Себебі бұл мемлекеттерде медициналық туризм биік болып тұрды. Мысалы, госпитальдар, Германиядағы госпитальдар алақ, там, даже Қытайда да медицинский туризм биік уровенде болып тұр. Оларда онда аса қатты тиген жоқ болған. Израильде де сол. Коронавирус кіргесін, олар медицинский бүкіл шекаралар жабылып қалды ғой. Туристер кіре алмай қалды. Сол ана медорганизациялар, медициналық организациялар, олар бұрын иностранецтерге медициналық қызмет көрсетіп жүреді. Қазір олар коронавируске қарсы провизорлық стационар болып ашылды олар. Сол үшін ресурстары биік болды. Оны олай болу үшін бүкіл СНГ-нің халықтары ақшамен көмектесті олар. Осы 10 жыл, 20 жыл барып, там, Қытайға барып, Германияға барып, Израильге барып, даже Кореяға да барып, да, пастайын. Олар өзінің қалтасындағы ақшамен соларды ұстап тұрды. Соның арқасында ол мемлекеттер койкадан проблема болған жоқ оларды. Койка доступны болды. И сол үшін оларға мынандай аса қатты тиген жоқ. Сол біздің халқымыздың арқасында олар. Вот. Біздің халқымыз өзіміздің денсаулық сақтау жүйесіне сенім болмағасын, шетелдің денсаулық сақтау жүйесіне жүгірдік. Бұл негізі қарап отсаңыз, әскер сияқты болып тұр ғой. Әскер сияқты. Кезінде Наполеон айтып кеткен екен, өз әскерін бақпайтын халық басқа елдің әскерін бағады деп. Вот, пожалуйста. Біздің қазақ еліміз өз медициналық әскерлерін бақпады, басқа елдің әскерлерін бағып отырды. Вот коронавирус келді, көрдік та не жағдай болған. Біздің денсаулық сақтау жүйесі ол
халыққа ешқандай интересі жоқ халыққа. Науқасқа интересі жоқ ешқандай. Біздің денсаулық сақтау жүйесінің медициналық чиновниктері қалай мен байысам деп пікір кіреді. Көздерінде көздің орнына мынандай доллардың нелер значоктары болып тұр да көзінде. Понимаете, то есть халыққа оны мүлдем халықтың жағдайын ойламайды, қарамайды, ештеңе де жасамайды, да? Егер де халықтың жағдайын жасайтын болғанда, конституцияда әр азаматта закреплено конституцияда медициналық қызмет алу құқығы бұл үкіметтің құқығы бұл, да? То есть үкіметтің парызы құқығы емес, парызы үкіметтің. Вот. Оны мысалы басқа региондарда не полным объемом получать. Қараңыз, мысалы, екі қабат әйел салпындап 120 километр акушер-гинекологқа барады, потому что өз тұрып жатқан жерінде жоқ. Неге ол өту керек? Наоборот, медициналық жүйесі пациенттерге жүгіру керек. Пациент медициналық жүйесіне жүгіріп жатыр қазіргі заманда. Пациент орнына отырып, медициналық жүйесі айнала науқастың жанында айналып жүгіріп жүру керек. Оказывается, бізде наоборот медиаорганизациялар тұрады, айналып жүгіріп жүретіндер олар науқастар. Ол дұрыс емес болу керек. Бізде бүкіл медициналық философиямыз вообще ущербный философия біздің. Ол науқас сен обязан, сен должен, ал сен анализді жинау керексің, анализді жинамасаң сен больницаға жатқызбаймыз. Неге ол ондай болу? Керек анализ келді, үйден алда кет. Мен неге басым ауыру керек? Мен неге басқа жерлерде жүгіру керекпін? Үкімет жақсы бөліп жатыр ақшаны. Мысалы, әр қазақстандық тұрғынына егер де сансақ, где-то бір 87 мың теңгедей бөлінеді. Әр қазақстандық тұрғынына. Это гарантированный, ГОБ-ом понимаю, гарантированный объем бесплатной медицинской помощи. Ол страховой ақшамыз, былай бөлім жоқ. 87 мың айр адам былай жетеді ол деген. Ол, сен ол конкурентная среда дейміз ғой. Соған бер, бам, жекеменшік клиникалар өзірек, сен қай жерін ауырды, білмей жүрген ауруларын тауып, емдеп жүреді оны. Жеке меншіліктің қолына бер, ауылдық тұрғындарына жүгіріп жүреді қазір. Неге ауылдық тұрғынға, институция жаңа біткен адам бару керек. Ол не? Ауылдық тұрғын не? Ол Қазақстанның азаматы емес, қаланың тұрғындығы Қазақстанның азаматы болып кетті ма? Неге ондай болу керек? Неге ауылдық тұрғынына маман, биік мамандар бармайды? Неге ондай условия жасамайды? Кадр системаның бәрі медициналық организацияларға беру, содержит медицинская организация, чиновник, потому что ол жақтан чиновниктер көріп жатыр бәрін, понимаете, то есть чиновниктердің пайдасы бар ол жақта. Оның бәрін пока вот надо кардинально балтамен алып шаппаса керек оның бәрін. Шаппасақ оны ертең Қазақстанның жағдайы өте нашар кем болады. Оны шауып тастасақ, ертең ақ, мысалы, жағдай жасаса, қазір хорошо конкурентный средаға берейік дейік. Ертең ақ жазайын жасаса, мына Алматыдағы клиникалардың бәрі ауылға қарай жүгіреді. Потому что пациентке қарай жүгіреді, пациенттің ізінде ақша болып жүретін болса, ақша табу үшін ауылға қарай жүгіреді олар. Ол пациента ориентированный система болу керек. Пациенттің жағдайын жасап жүретін система болу керек. А біз наоборот, пациент больницаға түсу үшін сен обязан, сен жина, сен мінеке, сен мынаны төле, сен анаяқтан өтін, бізде ондай бесплатный кадр жоқ, давай төле, мынаған төле, анаған төле, мынаған төле. В итоге науқас шығады поликлиникадан, қалтасында көктем жоқ, қалтасында көктем жоқ. Науқас емделу үшін кредит алып емделіп жатыр қазір халық деген. Понимаете? Ол сұмдық қой, вообще сұмдық ол деген. Ладно, егер де сен айтсаң да, вот там керекті обследованияларды берсең,
керекті дәрілет берсен, жарайды ол, ақша деген су дейміз ғой, ақша деген ол фантик дейміз, да, ол келет, кетет, ол денсаулықтан артық ештеңе де жоқ. Если оны ақшаны беріп тұр, сен еще не уверен, сен емдеді ма, емдемеді ма екен. Сен өтірік-өтірік дәрілет жасып кетеді, дәлелдеген ештеңе эффектілері жоқ. Қазір система денсаулық сақтау жүйесінде сондай болып жатыр. Себебі денсаулық сақтау жүйесінде дәлелденген медицинаны енгізбеген Қазақстанда. Противится. Осыдан 3 жыл бұрын Бертанов противится етті. Қазір де вот Цойдың администрациясында оған внимание бөліп жатқан жоқ. Доказательная медицина. Доказательная медицинаны енгізсе, тогда науқасты дүниежүзілік стандартпен емдейді науқасты. Қазір доказательный медицина енгізбеген. Қазір біздің рыногымызда 70%-дан асқан дәлелденген эффектісі жоқ дәрілер жүріп жатыр қазір. Нәтижесі жоқ, ешқандай нәтижесі жоқ. Пустышкалар басынан. Вот қайда ақшаның бәрі кетіп жатқан. Оның бәрін жолдан жауап тасып, сесек оның сол ақша деген выше крыш. Видите, денсаулық сақтау жүйесі деген ол как тесікшелік сияқты да, қанша су құя бер ол нәтиже жоқ, ағылып кетіп отыр. Бірінші сол тесіктерді жамап алу керек. Сол тесіктердің бірі жемқорлық, тесіктердің бірі өте үлкен біздің денсаулық сақтау жүйесінде бюрократия. Өте үлкен бюрократия. Дәрігерде ешқандай солға оңға бұрылмайды. Мына жақтан приказ, мына жақтан приказ, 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 бұйрық, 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 бұйрық. Өте үлкен, регулирован өте үлкен. Мысалы, дәрігерді алыңыз, ол бір айтамыз, да, көбісі дәрігерлер там шыдай алмай кетіп жатып неден деп, да. Ол мысалы, определенный опыт алып алды, оқуын оқып алды, опыт алып алды. Ертең қарай, ай жарайды, мен частныйға кетейін деп айтса, аша алмайды ол частныйды. Потому что мына шет-шеттерінен қойып-қойып тастаған ямалардың бәрі, жемқорлықтың ямаларының бәрі. Заключение, сессияның заключение, ананың заключение, мұраның заключение, оның бәрін жинау үшін шаш ағарып пенсияға шығып кетеді ол дәрігер деген. Оның бәрі, соның бәрі жасалғаны бюрократия, үлкен бюрократия. Ол, мысалы, Восточный Европада, Словакияда қалай проблеманы шешті дәрігерлердің проблеманы? Олар алыпта бір күн ішінде. Так, давайте дәрігерлердің бәрі сіздер қазір индивидуальный предпринимательсіңдер деді. Болды, все. Пожалуйста, индивидуальный предприниматель, все. Қайда істесең де сонда істе. Не істесең де соны біл деді. Только науқастың алдында сен жауапкершіліксің деп. А бізде ана мына өзің допуск работе алғаннан одан басқа лицензия ал. Мына приложение лицензия ал, сессия заключениесін ал, мынаны ал, ананы ал. Сонда келіп жатқан бір нелерде жоқ оның бар. Оның бәрі жасалған сол қылғындырылып жатқан сол жемқорлық деген. Қылғындырып жатыр. Мысалы дәрігерлердің өздері де шығар. Ол дәрігерлер емінеркін жіберді, дәрігер қазір құл болып тұр, системаның құлы. Системаның құлы. Ол либо мемлекеттік организацияда жұмыс істеу керек, либо частный организацияда жұмыс істеу керек. Ол частный организацияның өзінің де көбісі сол медицинский чиновниктердің клиникалары болатын бар. Түсініп жатқан. Құл қазіргі заман, қазіргі кезде қазақстандық дәрігерлер ол Минздравтың чиновниктерінің құлы болар. Ешқандай құқығы жоқ құлдар. Поэтому олар халыққа қарсы ештеңе де айта, денсаулық сақтау министрлікке қарсы ештеңе де айта алмайды. Халықты жолдап ештеңе де айта алмайды олар дәрігерлер. Үнемейтін де сол үшін. Түсініп жатқан. Оның бәрін бюрократия дейміз. Ең бірінші жемқорлық, екінші бюрократия дейміз. Үшінші денсаулық сақтау жүйесін жеп жатқан ол біздің финансирование, дұрыс емес финансирование болып жатыр, да? Финансирование
бұлар медицина организацияларға болып жатыр да, науқасын ізінен жүрген жоқ, ақшаларын бар, организацияға берілініп жатыр. ФОМС медорганизация, денсаулық сақтау министрлігі, ФОМС медорганизация, правительство бөлінген ақшалардың бар, мынандай 20 қолдан өтеді. В итоге науқасқа мінекей мына 1000 теңге берді науқасқа деп берілген ақша науқасқа 1 теңге жетеді. 1000 теңгеден 990 теңге жолда жоқ болып кетеді. Конкуренция болсын, дұрысы ең жақсы дамытатын ол конкуренция. Конкурентная среда жоқ біздің денсаулық сақтау жүйесінде. И төртіншісі осы денсаулық сақтау жүйесінің чиновниктерін азайтсақ, отырған мысалы 100 чиновниктің 90 чиновнің бір теуіп қу жөрі керек бәрін. 100 адамнан 10 адамын қалдырақ, сонда денсаулық сақтау министрлігі мобильный болады, компактный болады, екіші болады. Оның бәрі қажет жоқ. И тоже меритократия принциптарын берсін. Қазір қараңыз, денсаулық сақтау жүйесінде реорганизация, постоянно реорганизация жасайды. Не, оны неге жасайды? Оны мына жемқорлыққа бүлінген чиновниктерді жуып алу үшін жасайды оны бәрі. Мысалы, бұл біздің мемлекет тек қана денсаулық сақтау министрлігі емес қой, агентство бар, мемлекет қызметкерлерінің агентствосы бар, прокуратура бар. Олар бір тексерсен, қызметкерлердің басы екеу емес қой, бір қызметкер случайно тауып алады, аха, сен мынаны штрафты заңсыз отмена жасадың. Вот это дискредитация, пожалуйста, этический совет те қараңыз оны дейді. Этический совет ол денсаулық сақтау министрлігіне ешқандай отношение жоқ, ол агентство госслужбынікі этический совет. Ол қарайды, аха, я действительно это дискредитация госслужбы дейді де, жаған неполное соответствие деп іліндіріп жіберді жағаға. Ол екінші рет ұсталып қалса, ол жүйесін қашап кетеді ол, жоқ. Оны сақтау үшін көрдіңіз ба, денсаулық сақтау министрлігі не істеп отыр? Постоянно реорганизация жасайды. Мысалы, қазір мен реорганизация жасадым, мен сотрудниктерім бәрі тап-таза болып шығады. Сол үшін жасалады ол реорганизация деген основной принцип. Бұрын комитет охраны общественного здоровья болған. Оның алдында санэпиднадзор мен комитет фармконтроля болған, да, фарм и медицинская КФМК біз санэпиднадзор болған. Оның екеуін қосуда комитет охраны общественного здоровья деп жасады. Комитет охраны общественного здоровья болды да, сосын он қазір опять үстінен комитетті қосып, комитет контроль качества безопасности товаров и услуг жасады. Он қазір енді қайтадан бөліп жатыр. Бір жыл өтті, бір жылдан кейін бөліп жатыр. Не деп, не қосты, не болды, не бітіріп жатыр? Бесінші. Бесінші ол ең асаны деуге болады, ол доказательный медицин внедрять ету керек. Ол денсаулық сақтау министрлігіне ол ұнамайды. Ол потому что денсаулық сақтау министрлігі ол дәлелденбеген дәрілер сатылсын дейді. Да? Мысалы, сіз тұмаумен алып қалдыңыз, ол тұмауды мынандай дәрімен емдесең шығады, а 25 дәрі ол дәлелденген эффектісі жоқ. Жоқ, сізге 25 дәріні жазып береді, сіз аптекадан оборот жасайсыз аптеканы. Потому что аптекалардың бәрі оларды чиновниктерге принадлежит, медициналық чиновниктерге. Оны дәлелденген медицинаны берсеңіз, мысалы, қалай болып тұр, Малайзияда қойған диагнозы, дәрігердің қойған, сізге Берлинде де, и даже Нью-Йоркта да сол диагноз қойды. Лечениесінде, Куала-Лумпурдағы лечениені Берлинде де и Нью-Йоркта да бірдей болады лечение. Почему? Потому что бүкіл дүниежүзінде доказательный медицина енгізген, да? Бізде доказательный медицина енгізілмеген. Сол үшін, мысалы, 10 дәрігер жасса, 10 дәрігер 10 диагноз қояды сізге. И 10 дәрігер 10 лечение жасып береді.
бізде. Сонда болып, доказательный медицина жоқ. Осы 5 қадамдарды денсаулық сақтау жүйесіне енгізсек, ол менің ойымша 3-4 жылдың ішінде денсаулық сақтау жүйесіміз бүкіл неге дүниежүзіне жақын болып тұрады. Соған сенімдім мен. Біз медицина қызметкерлер бәрінде қорқамыз. Бізді солай тәрбиелет. Институтта оқып жүрген кезінде бізге айтатын еді. Сен история болезнь өз үшін жазбайсың, сен прокурор үшін жазасың деп айтатын еді. Сол үшін дұрыс жаз деп. Даже вот шутка болатын еді. Главное правильно написать историю болезни, а там как лечить больного, типа не дитинде, да, то есть история болезни жазған, ол сенің етенгі күнге қорғанысында барлық тексеретін органдардан. Сон біз медицинадан қорқытып өсірді. Медицинасты бітіргесін, бірінші қадам жасаған кезінде олар қорқытты. Ой, сен заведующий главврач бар қорқытты. Дәрігерлер қорқып өсіп. Өсті, понимаете? Ол біз бір шетінен науқастардан қорқамыз. Ой, науқастар мынандай жалобы жазбаса екен, науқастар мынандай жазбаса екен, мынандай болмаса екен деп. Бір шетінен денсаулық сақтау жүйесінен қорқамыз. Вот осы біздің ең үлкен қателігіміз мамандарының. Ол сол қорқақтығымыз. Нақ ашық айту керек. Айту біздің, оның біздің парызымыз ол да біздің. Кезінде санитарно-просветительская работа дейді ол, санпросвет работа. Қазір дәрігерлер онда жүргізбейді. Ешкім халыққа шығып, мынаны ішіңіз, мынаны ішуге болмайды, мынаны жейіңіз, мынаны жеуге болмайды. Таңертен тұрыңыз, жаттығу жасаңыз, онда айтып атқан бір дәрігер жоқ. Ал оны бұрын кеңес заманда әр дәрігердің парызы еді ол. И сан просвет работа дейтін еді. Ол қазір кетті. Оны қазір енгізу керек и қорқпай жасай беру керек, мне кажется. Қорқпай жасай беру керек. Ол бір шетінен дәрігерлерінде өз қателіктері болды. Себебі көбінесе мына системаға беріліп кетіп, системаның өзі дәрігерді төмен қаратып, науқасты төмен қаратып жүр системаның өзі. Системаның биіктігінде өз сол клиниканың басшылары, клиниканың қожайындары болып тұр. И ең жоғарысында денсаулық сақтау министрлігі болып тұр, системаның ең жоғарысында. Ал науқас ол ең төменгі жақта қалып қалды. Вот осы коронавирус инфекция болған кезінде біз көріп тұрмыз, науқастың ешқандай құқығы жоқ. Мен жақын арада осы кішкене анализ жасаған, маған мен бір адамдар сұрап еді анализ жасауды. Мысалы, біздің Қазақстан білесіз де 6 триллион ақша жұмсады коронавируске қарсы. Қайда кеткенін түсінбейді ешкім. Қырғызстан, егер де әр адамға на душу населения дейміз ғой орысша, әр адамға бөлсек, Қырғызстан 20 есе аз коронавирусқа жұмсады. Ол Қырғызстандық жағдайда болған жоқ шығар, может быть, да, ол көріп тұрмыз ғой, олар 20 миллион сомдай үкімет бөлді, ары қарай елден благотворительность ретінде сұрап бастады үкімет осы коронавирусқа қарсы деп. Ел деген бірнеше миллион доллар жинап берді оған Қырғызстанға. А біз үкіметіміз ақшасы болғасын, ешқандай благотворительность сұраған жоқ, 6 триллион бюджеттен бөлінді, ол қайда кеткені вообще түсініксіз. Одан қарағанда ең бұнандай лакмус қағазы ол
қаншама меджұмысшылар коронавируспен жұғып қалғанын көрсетеді, да, то есть эффективность, санитарный потери, соғыс заманда ол санитарный потери деген сөз. Вот получается, на душу населения қарасақ, Қазақстан 3 есе көп медициналық қызметкерлер коронавирус жұқтырып алды өзіне. Қырғызстаннан қарағанда. Вот, пожалуйста, эффективность қараңыз, да, вот олар деген әр адам басына 20 есе аз бөлінді ақша. Еще 3 есе жақсы результат көрінді, да? Вот, пожалуйста, оның бәрі сол денсаулық сақтау системасының коррупциялық жағдайы. Мысалы, мен нақ ашық айталам, себебі ол жағдайды дәлелденген жағдайлар олар. Мысалы, былай қарасаңыз, Қытай сарапшылары келген кезінде, наурыз айында, олар бір поликлиниканың алдында тұрды да, әрі қарай кіруге аяқ баспады олар. Неге? Себебі сиз средств индивидуальной защиты дейміз ғой. Он көрсетіп тұрып айтты, ой, мына сиздарыңыз сапасы өте төмен, ол қорғамайды, бізді ол қорғамайды, сол үшін біз бұны кимейміз, поликлиникаға қарай кірмейміз деп айтты. Пожалуйста, да, то есть, хотя сизға бөлінген ақша деген 301 миллиард теңгеден бөлінді, да, сизға. Алам себе. Он, оказывается, сапалар өте төмен, сол шында көбінесе жұмыскерлер жұқтырып алды өзіне коронавирустық инфекция. Оның бәрі, былай мен ойымша білімдіктен емес, біздің мамандар, қаншама білімді мамандар бар. Шетелге оқып келген мамандар көп бізде. Өздері шетелге барып, лекция оқитын мамандар да бар бізде. Ол айтатында, ой, біздің дәрігерлер сауатсыздықтан дейтін ол дұрыс емес оған бе. Себе бізде өте көп қаншама мынандай уникальный операциялар жасалады мысалы біздің Қазақстанда. Қандай, мысалы біздің дәрігерлер бар, олар мен білетін бір эпилептолог деген дәрігер бар, мысалы Петров деген дәрігер. Ол даже Германияға барып лекция оқыды, немістегі дәрігерлерге лекция оқыды, да, қараңыз қандай биік мамандар. Басқа хирургтар бар, мысалы Мыжылқы Бердіқұдаев, Мыжық Саляуич деген сосудистый нейрохирург деген. Ол өнді мемлекеттеріне, Қытай мемлекеттеріне барып, дәрігерлерді үйретеді қалай дұрыс операция жасайтын. Былай, вот біздің дәрігерлердің сауаты жоқ, біздің дәрігерлер түк білмей, сол үшін осындай бәле болып деген ол дұрыс емес әңгіме. Осындай жағдай болғаны түгел денсаулық сақтау жүйесінің проблемасынан, жемқорлықтың проблемасынан бәрі. Жемқорлық болмаса, бұның бәрі жақсы шығар еді. Денсаулық сақтау жүйесінде жемқорлық болмаса, 3-4 жылдың ішінде денсаулық сақтау жүйесі бүкіл дүниежүзілік там Еуропаға жақын болады. 3-4 жылдың ішінде. Бәрін құртып отқан осы жемқор. Көбісі айтады, мысалы, кейбір маған как сарапшы ретінде даже вот офицерлер сұрайды там менің пікірімді білу үшін. Осылай жағдай. Сосын көбісі айтады былай, біз бұрындары денсаулық сақтау жүйесіне кіріспейтін едік. Бұл спецификалық іс, біз оған мән бермей, болып жатыр, жүріп жатыр, жарайды деп қоятын едік дейді. Сөйтіп, денсаулық қой, ол денсаулық деп, денсаулық енді адамға бұл енді киелі нәрсе қой, денсаулық қой деп қоятын едік дейді. А біз қазір денсаулық сақтау жүйесіне кірісіп жатып, шок болып жатырмыз дейді бәрі. Шоке, даже офицерлер, осы жемқорлыққа қарсы жүретін офицерлер шок болып жатыр қазір. Денсаулық сақтау жүйесінің істерінен, да, мына денсаулық сақтау чиновниктерінің істерінен шоке болып жатыр қазір.
оның бәрі пока осы системаны өзгертпегенше ешқандай нәтиже шықпайды. Системаны өзгерттік пе, ары қарай денсаулық сақтау жүйесі биіктікке жетеді, үлкен биіктікке жетеді. Ал жемқорлық несін тоқтата алмасақ, ол денсаулық сақтау министрлігі біздің Қазақстанды жеп қояды. Менің өзімнің қателігім дәрігер ретінде. Мен өзім общественный деятельность осы 2019 жылы басадым басында. Ноябрьдің 2018-інде басадым. Менің қателігім өз бір күнге дейін айтып жататын, неге етерек басамадым. Соң шама, мысалы, 4 жыл болсын, 5 жыл болсын да, нелерді, денсаулық сақтау жүйесінің бұйрықтарын оқыған кезінде, ойға сыймайтын бұйрықтар еді. Неге мен оны өз ішімше, немесе дос маман мен бірге соны сөйлесіп отырдым да, неге оны ашық нақ айтпадым, неге одан қорқтым. Егер де мен ашық айтып бастағанда етеріктен, может быть, басқа бір дәрігерлерді қосылатын еді. Олар да айтып бастайтын. Біз дәрігерлер барымыз нақ айтып бастасақ, бір адамды сындыру оңай ғой, бес адамды сындыру қиынырақ болып кетер еді. Соны өзімнің қателігім сол деп санаймын. Егер де бұдан ертерек бастағанда коронавирустық инфекцияға дейін денсаулық сақтау жүйесін жақсы дамуына қойып, коронавирустық инфекциясын жақсы күтіп алып, ондай қаза табатын адамдар болмаушы еді деп ойлайтын. Шындықты айту деген ол одан ештеңе де қорықпау керек. Ең маңызды нәрсе ол заң бойынша айта беру. Ешкімді ешкімнің достоинствосына тимей, ешкімнің честіне тимей шындықты айта беру керек. Менің ойымша шындықты айта беру керек. Басқа дәрігерлер де көп жазады маған. Осы нені пікірді қозғаңызшы, мынаны қозғаңызшы деп көп. Даже денсаулық сақтау жүйесінде министрлігінде істеп жатқан адамдар да жазады маған. Потому что көбісі көріп тұр, ол иә, шаршады бәрі, көбісі шаршады осы неден. Вот сол соның ретінде осы халықтың рупор дейміз ғой, соның үнін жеткізіп атқанымызға оған өте қатты қуаныштымын.